Айта берсін бағдарламасында біз тек әншілер мен актерлар туралған айтпаймыз. Бүгін біз қазақ елінің намысын қорғап, көк туды желбіретіп жүрген спортшы туралы айтсақ дейміз. Мынадай әзіл бар халық арасында. Боксшыны кез келген адам ренжіте алады, бірақ кез келген адам кешірім сұрап үлгермейді дейді. Бүгін біз қазақ елінің намысын қорғап жүрген бір батырымыз туралы айтсақ дейміз. Толығырақ келесі бейне материалда. Ол талай дүбірлі додаларда ел намысын абыроймен қорғап жүр. Оның спорттағы жолы 10 жасынан басталған еді. Қазір екі белбеудің егері. Әлемдік екі белбеуім бар. Біреуісі WBO Global. Ол белбеуді тұңғыш қазақ болып иеленген дердің бірімін. Москва қаласында 23 желтоқсанда 2018 жылы. Осы белбеуді еленіп, WBO версиясы бойынша әлемнің ең үздік топ 15-ine кірдім. Мысал үшін, мен салмағымда 1300-1400-ге жуық боксшы бар. Соның ең үздік топ 15 деген ол алдыңғы қатарда. Сол белбеуді ала отырып, сол топ 15-ке кірдік. Және де 2019 жылы, осы жылы наурыз айында Алматы қаласында, Алматы аренада басты жекпе-жекте боксасып, WBA International белдігін еленіп, сол белбеу бойынша да ең үздік әлемнің топ 15-ine кірдім. Және осы соңғы жаңа айтып кеткендей, соңғы жекпе-жекте Австралияда сол белбеулерімді қорғағанның арқасында қазір WBA жаңа соң алған WBA версиясы бойынша қазір әлемнің ең үздік топ 3-ші орында тұрмын қазір. Бүкіл әлем бойынша өз салмағымда жаңағы сол версияның 3-ші орында тұрмын, ал WBA версиясы бойынша 8-ші орында тұрмын. Ал салмақ 76 кг супер орта салмақта қазір. Екі версиядан топ 15-те біреуінде 3-те тұрмын, біреуінде 8-те тұрмын. Айдос осы уақытқа дейін 12 жекпе-жек өткізіп, барлығында жеңіске жеткен. Ең алғашқы қарсыласым Украина елінде белорусиялық боксшымен шықтым. Бірінші раундта нокаутпен жеңіске жеттім. Соған одан кейін міне Аллаға шүкір қазір соңғы жекпе-жегім 12-ші жекпе-жегімді Австралия елінде Сидней қаласында жергілікті Рокки Джоргиш деген рейтингі өте жоғары, жақсы тәжірибелі боксшымен боксасып, 10 раундтық жекпе-жекте төрешілердің бір ауыздан шешімімен жеңіске жеттім. Барлығы еңбектің арқасы деген Айдос Ербосынұлының жасап жүргені бизнес па әлде? Мен кәсіпқой боксқа спортшы ретінде қараймын. Спорт біз енді осы спортты сүйгеннен кейін жалпы бұл спорттың енді жақсы көрмесек, сүймесек бұл спортта жүрмейтін едік. Өйткені өте қауіпті спорт. Сондықтан мен спорт ретінде қараймын бірінші кезекте. Әрине енді пенде болғаннан кейін баршамызға жаңағы жүріп тұрмызға тамақ керек деген сияқты, көлік керек, дүние керек деген сияқты қаражатта ол өз алдына. Ол бірақ қаражаттың соңынан қумаймыз, қаражат өзі өз кәсібіңді сүйіп, сол кәсібіңмен еңбек ете беретін болсаң, ақша өзі саған келеді. Кәсіпқой боксшының дайындықтары неше этаптан тұрады? Кәсіпқой бокстағы дайындықтар өте күрделі болады. Жекпе-жекке 2 ай бұрын жаттығуымызды бастаймыз. Жалпы жекпе-жектен кейін өзі де көп демалмаймыз, біраз бір 2-3 апта демалып, қайтып жаңағы әрдайым дайындық жасап жүреміз, формада жүреміз.
бірақ жекпе-жекке нақты датасы белгіленген кезде, сол екі ай бұрын жаңағы дайындығымыз бастаймыз, тауға шығамыз, жаңағы бірінші күш-жігерін күш-қуатты дамыту сомен айналысамыз, күш-қуатты дамытып, жаңағы тауға барып, жүгіріп, тауға шығып, темір-терсек көтеріп, сөйтіп күш-қуатымызды дамытып алған соң, қалаға түсіп, қаладағы жаңағы оның жалғасын жалғастырамыз, кроссфиттеріміз бар. Артынша сөйтіп кезең-кезеңмен тұрады өз дайындық барысы. Одан ең жаңағы основной этап ол спаррингтер жаңағы біздің жаңағы жекпе-жекке қарсыласымыз мысалы солақай болатын болса, біз солақай қарсыластар таңдап өзімізге жаңағы спарринг партнерлер соған қарсы дайындаламыз. Болғары қолғап шебері кәсіби спортшыға тамақтануда қойылған шектеулер көптей. Енді бізде ауылға барып атсақ қалыптасып қалған ғой, жаңағы мына қалай сен боксасасың, тамақ жемейсің, ет жемейсің дейді да. Енді әрине мына бес бармақ деген ол жақсы ғой, бірақ жаңағы жекпе-жекке дайындалған кезде біз көбіне одан бас тартамыз, өйткені ол ауыр тамақ болып саналады, біз салмақ түсіреміз көп, және ол шыны керек қозғалысында ауыр болады, жаттығу жасаған кезде көбінесе жеңіл еттер жеуге тырысамыз, бірақ мысалы үшін жылқының еті, құры еті, ол жақсы, ол белок. Рационымыз сол, көбінесе көкөністер, жаңағы жеміс жидектер, жекпе-жекке дайындалған кезде соларды жейміз, сосын суды көп ішеміз, дайындық барысының өзінде көп су ішіп жүреміз. Айтпақшы спортшыны жігерлендіретін не нәрсе? Біз әрине әлемдік аренада жүргенден кейін өзіміздің ұлттық нақышта киімдерімізді, қазақтың әуендерін танытуға тырысамыз. Қазір рингке шығып жүрген қазақтың батырларының бәрі жалпы қазағымыздың әндерімен шығады рингке. Өйткені шетелде жүрген кезде ол нәрсе қатты рух береді. Одан кейін мен өзім рингке қазақтың шапаны мен жаңағы түлкі тымағын киіп шығам, ол да маған ерекше күш-қуат береді, өзімді жаңағындай жақсы мықты сезініп, жаңағындай жігерленіп шаршалаңға шығамын. Кәсіпқой спортшының артынан ерген өрендерге кеңесі қандай? Біз бір данышпан емеспіз ғой, бірақ сонда да енді өзіміздің өмірлік көрген тәжірибеміздің үш ақыл кеңес. Біріншісі ол, ең біріншісі ол ақылды болу, екіншісі қайтпас қайсар мінез, үшіншісі көп еңбектену, еңбек ету. Ал, құрметті достар, біздің міне жаттығуымыз аяқталды. Енді қазір мен Айдос Ербосынұлының қалай демалатынын көрсетем. Қазір мен сіздерді бір қызық жерге алып барам. Жан, құдай берсін, аман қылсын, арқашанда жолың болсын. Бала шағаң, бауырларың бәрі аман болсын. Құдайың о дүниеге кие берсін, болып алыстан жарқай бер. Аумин. Аумин. Айдос үлкендердің батасын алысымен сүйікті хоббиіне кірісіп кетті. Ал, құрметті
Құрметті достар, кәсіпқой боксшы, чемпион, қазақ елінің намысын қорғап жүрген, көк туымызды желбіретіп жүрген Батыр Айдос Ербосынұлы бауырымыздың демалыс күндері қалай өтеді? Өзіңіз сұрайық. Айдос, ал, демалыс күндерің қалай өтеді? Бірек ауыз сөз. Ассаламу алейкум. Демалыс күндеріміз осылай көбіне. Атқа мініп, орысша айтқанда активный отдых дейміз ғой. Солай өтеді. Тауға шығамыз, аңшылыққа барамыз. Осылай анда-санда бауырлармен көкпар тартып тұрамыз. Шаңшығып қара көрінді Арғымақтар алдына дара бөлінді Топырақты төңкеріп тарлан жануар Қайыстырып келеді қара жерінді Ал Айдос бауырым көкпар басталғалы жатыр Қалай дайынсың ба? Өх, қазақтың жігіттері әрдайым бәріне дайын ғой Міне бүгін Шохан бауырымның бурыл айғырымен көкпарға барайын деп отырмын Ал кеттік онда Ал сәттілік онда Сәттілік Әй айқайла, пай-пайла, думандатып той-тойла, шаңға бүкті айнала, алда кетті қайбала, бас-бас-бас қамшыңды тоқтамай. Әй айқайла, пай-пайла, думандатып той-тойла, шаңға бүкті айнала, алда кетті қайбала, бас-бас-бас қамшыңды тоқтамай. Енді көкпардың қазір бізді қаншама жас жігіттеріміз көріп отыр. Жалпы көкпардың денсаулыққа пайдасы жайында айта кетсең. Енді көкпар деген бұл денсаулыққа өте пайдалы деп айтсақ болады. Өйткені жылқы мінудің өзі, жылқы мінген кезде адамның дене мүшелерінің бәрі қозғалыста болады екен. Көкпар тартқанда тіптен әсіресе білек күштері қатты талады. Тақымға басасың, аяққа күш келеді. Сондықтан спортшыларымызға әсіресе өте пайдалы деп ойлаймын. Жалпы біздің батыр бабаларымыз осы айтады ғой сөз бар ғой қазақтар қолына найза алып жауға шапқан іш пысқанда көкпар тартқан деп сондықтан бекерден бекер көкпар тартпаса керек бұл да бір соғыс өнеріне дайындық болған кезінде енді жаугершілік замандарда қазақтар аттың үстінен түспеген ғой Айдос, келесі жекпе-жек қашан және қарсыласың кім болуы мүмкін? Алла қаласа енді келесі жекпе-жек жаңа жылға дейін деп жоспарлап отырмыз. Алла нәсіп етсе, қазір ақш еліне визамызды күтіп отырмыз. Визамыз дайын болса, ақшта Лас-Вегас қаласында жекпе-жек өткізуіміз керек. Кіммен болатыны қазір нақты белгісіз, бірақ 2-3 қарсылас бар. Енді оның аты құпия болып қала берсін. Алдағы уақытта бокс жанкүйерлері біле жатар. Айқайла, пай-пайла, думандатып той-тойла, шаңға бүкті айнала, алда кетті қайбала, бас-бас-бас қамшыңды тоқтамай. Әй, айқайла, пай-пайла, думандатып той-тойла, шаңға бүкті айнала, алда кетті қайбала, бас-бас-бас қамшыңды тоқтамай. Ал құрметті ағайын, біз дәл қазір Айдос Ербосынұлы бауырымыздың жақын досы Шохан Мырзамен кездестік. Шохан Мырзаға бір-екі ауыз сұрағымыз бар. Шохан Мырза, енді Айдос бауырымыз рингте білеміз чемпион, ал көкпарға қалай? Қазір енді Айдос бізді естіп тұрған жоқ, шынын айта берсеңіз болады. Көкпарда да Айдос бауырымыз бір ер жігіттің қылығын істей алатын жігіт. Нағыз қазақилық бойында нағыз ер мінезге сай жігіт, ер мінезді көкпарды білесіздер ғой екінің бірі шауа бермейді нағыз жүректі де білекті нағыз қазақ деген жәндегі қалай айтсақ болады енді бір сөзге толтырып айта алмаймыз ғой енді сегіз қырлы бір сырлы дейді ғой сондай азамат деп білеміз Айдос бауырымызды осы ат үстінде танысқанбыз алдағы жеңістеріне құдай қаласа сол жеңістерінде көруді нәсіп етсін тек қана сәттілік дейміз